Ассалаумағалейкім, ойы озат, арман асқақ қазақ елі. Арма өткенге салауат, барға берекет айтып, келер күннен тек жақсылық күткен ағайын. Төл арнаның тікелей эфирінде жан жадыратар жаңалық пен танымдық ақпарат ұсынатын жаңатын бағдарламасы. Қазан айының 16-шы жаңасында ойғалған жаңа бастамаларыңыз жаңа мүмкіндіктерге жетелеп, толағай табыстарға кенелте берсін. Сейсен Бағжолтай жаңалықтармен сәтті бастамаларға толы болғай. Ал алдағы уақытта сіздермен бірге болатын мен Әсия Нұрлыбаева және әріптесім Азиз Сейдалы. Айтар ақпар бөлсер жаңалығымызда таным көкжиегіңізді өрнектер әсем әнмен кәдеңізге жарар керекті кеңестерімізді бүгінгі шығарылымнан тамашалай аласыз. Ендеше арнадан алыстамаңыздар құрметті көрермен. Ал біз бағдарлама шымылдығын әдеттегідей әсем әнмен түреміз. Бізбен бірге болыңыздар, кейін қайта қауышатын боламыз. Эфирдегі бағдарламамызға енді ғана қосылған көрермендерімізге күн нұрлы болсын дейміз. Арнада жаңа күн бағдарламасы біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бүгінгі күнге арналған ауа райы мәліметтерімен таныстырып өтейік. Бүгін өңірімізде күнді сынап бағанасы 8 градус жылылықты көрсетсе, түнде 6 градус нөлден төмен болмақ.
Қазгидрометтің хабарлауынша алдағы үш тәулікте антициклонның әсерінен күн райы салқындап, аймағымыздың басым бөлігінде қар аралас жаңбыр жауы ықтимал. Синоптиктер биыл аязды күндер тым ерте басталатынын ескертеді. Сондықтан жылы киінуді ұмытпағандарыңыз. Ал аптаның екінші күніне астрологтар қандай болжамдар жасаған екен, жұлдыз жорамалға құлақ түрелік. Тоқты. Бүгін орынсыз әзілге орын бермеңіз. Кей адамдар оны дұрыс түсінбеуі мүмкін. Күніңіз сіздің жолыңызда көптеген мәселелердің туындауымен және оларды шешу арқылы табысқа жетуіңізбен ерекшеленеді. Торпақ. Мақсатыңызға жай, бірақ дұрыс қадам жасаудасыз. Ең бастысы алған беттен қайтпау. Сүйікті жанмен кездессеңіз, онда бүгінгі кеш ерекше есте қаларлықтай болмақ. Егіздер, ешкімге соқтықпай, тыныш қана өмір сүргендеріңіз абзал. Сыншы көп аз болған сайын, ісіңіз ілгері басады. Жұмыс орныңызды ешкім кедергі жасамайтындай етіп ұйымдастырыңыз. Шаян, олардың өмірі қызыққа толы. Жүрген жерлерінде тек күлкі мен мейірімділік қатар жүреді. Айналасындағы адамдардың бәріне сондай сүйкімді болып көрінеді. Ұнамды қылықтары өте көп. Арстан, сыртқы келбетіңіз бен киім киісіңізге, тіпті шаш үлгіңізге де өзгеріс енгізіп, күтіміңізді күшейтсеңіз артық емес. Сізге көз салып жүрген адам бүгін сөз салуы ғажап емес. Бекеш, кез келген жерде өзіңізді сенімді ұстауыңыздың арқасында айналаңыздағы адамдардың ерекше назарына түсесіз. Алайда жеке өміріңізбен бұл көзқарастарды араластырмағаныңыз жөн. Себебі басқа адамның сізге жағымды сөз айтуы сүйгеніңізге ұнамауы мүмкін. Таразы. Бүгін орын алатын кейбір жағдайлар сіздің моральдық жағдайыңызды дұрыстауға мүмкіндік береді. Бүгін сүйіктіңізге деген іңкәрлігіңіз күшейеді. Жұлдыздар осы уақытта өз отбасыңызбен немесе сүйіктіңізбен қызықты көрнекті жерлерге баруға кеңес береді. Сарышаян. Бүгінгі күн болашаққа деген жоспарларыңызды құрып, алға ұмтылуға қолайлы уақыт. Мықты да сенімді достар табуға тырысыңыз. Достың саны көп, сапасы аз болмасын. Мерген, мойныңыздағы қыруар қарыздан құтылуды уайымдап, бойыңызды күйзеліс меңдеп кеткені анық. Жақын достарыңыз бен туыстарыңыздан көмек күтіңіз. Тұрмыстағы мәселенің бәрі реттеледі. Тауешкі. Тауешкілердің бәрін өз күшімен істеймін деп көмектен бас тартуы сәтсіздікке әкеліп соғады. Қаржы жағына өте абай болыңыз. Дұрыс таныспаған адамдармен сөйлесуден аулақ болыңыз. Су құйғыш. Қиын сәттер көп болады, бірақ қуаныштысы одан да көп болады. Бүгін өзіңізге деген сенімділігіңіз артып, қолыңыздан көп нәрсенің келетінін байқайсыз, ол жан тыныштығын қамтамасыз етеді. Балықтар. Бүгін бір жақсы іс жасап, беделіңізді жоғарылатасыз, белсенді болуға тырысыңыз, міндетті түрде жолыңыз болады. Күннің екінші бөлігінде болашағыңыздың жарқын болуына әсер ететін тұлғалармен танысыңыз. Телефердегі бағдарламамызды одан әр жалғастырамыз. Халқымыз үшін көнеден келе жатқан ұлттық саз аспаптарының ішінде тереңде толқымалы сырға толы үні бар. Тыңдарманға эстетикалық әсер беретін қобыздың орны ерекше. Себебі қоңырынды аспаптың терең қабатта жататын сырқат парын көңілмен күй сарынын қай қырынан болса да ашып бере алатын құдіреті бар. Жан дүниеңді шымырлатар мынау тылсым дүниедегі қайғы мен мұңды, арман мен шерді, шаттық пен қуаныш сезімін жеткізер қобызыны қандай ғажап десеңізші. Көне аспаптың шанағынан төгілген үнінің сайын даланың төсінде орын алған мұң мен нала, қуаныш пен шаттықты бабалар үнін құлаққа келетін қасиеті де бар. Қадірлі көрермен, бүгін әріптесіміз Слушаш Мадиярова осынау көненің көзіндей болған аспаптың қырсырымен танысып қайтқан болатын, олай болса экранға дер салайық. Бұл қасиетті қобыз аспабының тарихы сонау 7-8 ғасырлардан бастау алады. Екшекті аспаптан шығатын күйлер дауысы кез келген адам баласын еліктірмеске қоймайды. Жалпы мен осы кезге дейін осы қобыз аспабына шыққан күйлерді құлақ мен естігенмен, бұл қобыз аспабын алғаш рет
қолыма астауым. Құрметті көрермен, бүгін біз осы қасиетті қобыз аспабының құрылысын және шығу тарихын Айнуза ханымнан сұрап білмекпіз. Айнуза ханым, жалпы бүгінде осы қобыздың түрі көп. Қыл қобыз, жан қобыз, нар қобыз. Енді бүгін міне біздің қолымыздағы қобыз аспабы неден жасалынады және де бұның құрылысымен таныстырып өтсең. Иә, бұл қобыз аспабы. Нар қобыз деген бар. Нар қобыз бұл қобыздан кішкене үлкендеу болады, даусы да кішкене жуанырақ болып келеді. Қобыз аспабы жиде ағашы, қара ағашы, өрік ағашынан жасалады. Мынау мойны қобыздың, мынау құлағы, мынау ішегі, бұл ішек жылқының қылынан жасалады. Мынау бас жағы дейміз, мынау шанағы дейміз. Шанағы бұл түйенің терісінен кептіріліп, мына жағын керіп атынан осылай керіп тастайды қобызға, ағашқа. Және бұда екі тиек болады. Бірі үлкен тиек, екіншісі кіші тиек. Және ысқыш. Ысқыш. Қобызды ойнайтын ысқышымыз. Бұл да жылқының қылынан жасалады. Және осы қобыз жасаған ағаштан жасалады бұл да. Енді бүгінде осы қобыз аспабын тартуға қызығушылық танытатын адамдар бар. Бұл аспапты қанша күнде үйреніп шығуға болады? Бұл аспапты шын ынта ниетпенен бір күнде 4-5 сағатын арнаса, бір апта 10 күннің ішінде игеріп шығуға болады. Қорқыт бабамыздың мұрасын өскелең ұрпаққа дәріптеу мақсатында өңірімізде биыл алғаш рет 1-ші республикалық Қорқыт қобыз атты байқау өткізілмек. Аталған конкурсқа бабадан қалған құнды қазынаны насихаттап жүрген өнер иелерінің бірі Айнуза Бегім Салывада қатысып өз бағын сынамақшы. Бұл байқаудың ерекшелігі Қорқыт атамыздың күйлерінің ұмыт қалуы. Сол күйлердің жеребе бойынша Қорқыт атамыздың 10 күйі жеребе бойынша алынып ойналынады. Ұрпаққа, келешек ұрпаққа ұмыт болмау, соны жеткізу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Және де бұл байқаудың тағы да бір номинациясы қобыз бен жыр айту, жыр терме айту. Сонда ерекше байқау болайын деп тұр енді. Үлесімізді қосқалы жатырмыз. Мен де осы конкурсқа дайындық үстіндемін. 13 жасынан бастап қобыздың қыр-сырын меңгерген Айнуза бұл аспаптың киесі мен ерекшелігі туралы да айтады. Сондай-ақ қобыздың құлағында ойнау үшін ең алдымен таза әрі адал болу керек дейді. Басқа аспаптарға қарағанда ерекшелігі адамның үнімен үндес, сырлас, аңның қандай да болмасын, аңның дауыстарын салуға болады. Енді бұның құлақ күйі басқа аспаптарға қарағанда енді кішкене ауырлау, мысалы осы жерде, осы аудиторияда отырып ойнағанда мүлде басқа строй дейміз, строй болады. Ал қазір басқа классқа барып, басқа аудиторияға барып ойнаса, құлақ күйі басқа келеді. Мына ауа райына да байланысты өзгеріп отырады. Күн бұлтты болды ма, қобыздың құлағын келтіру, оны ұстап тұру қиынға соғады бізге. Сол жағынан ерекшеліктері бар енді қобыздың. Кез келген адам ойнап кете алады деп енді айта алмаймын. Өзінің икемі, ынтасы бар адам ойнауға болады. Әрине, үйренем деген адамға, білем деген адамға ол қобыз болады. Бірақ енді оны көп еңбек керек, талант керек дегендей. Енді таза жүріп, таза тұру керек деген сияқты дүниелер бар. Атақты Қорқыт, Ықылас, Сүгір сынды қобызшылар салған сара жолды жалғастырған ол, бүгінде бірқатар шәкірт тәрбиелеп отырған ұстаз. Қасиетті қобызды жанына серік еткен Айнузаға бізде алдағы дүбірлі додада тек сәттілік тілеп, жеңіс тұғырынан көрінсін дейміз.
Тікелей эфирдегі бағдарламамыз жалғастырамыз, арнада жаңа күн бағдарламасы. Жуырда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына дәстүрлі жолдауын жария етіп, ел тұрғындарының тұрмыс сапасын арттырудағы нақты мақсаттарды белгілеп, тәуелсіз еліміздің алдағы жылдарға арналған стратегиялық қадамдарын айқындап берді. Атап айтар болсақ, елбасы үкіметке 1 қаңтардан бастап ең төменгі жалақыны 1,5 есе және бюджеттік ұйым қызметкерлерінің еңбекақыларын 35%-ға дейін көтеруге тапсырма берді. Сонымен қатар шағын және орта бизнесті дамыту бағытында да атқарылуы тиіс бірқатар тапсырмаларды міндеттеді. Мұнан бөлек, туризм мен ауыл шаруашылық салаларын ілгерілетуді және білім сапасын арттыруға жеттігін, медицинаны дамытып, жаңа технологиялар мен жабдықтарды орнатуға айрықша тоқталды. Сондай-ақ, қаржы секторын және нақты секторларды сауықтыру, инфляцияға қарсы кешенді саясат жүргізу мәселелерін жүйелі түрде шешуге мемлекеттің атқару тиіс міндеттерін белгілеп берді. Құрметті көрермен, осы орайда біз ел дамуының жаңа кезеңіне бастайтын саяси құжат төңірегінде Смағұл Ысқақов атындағы Қызылорда құрылыс және бизнес колледжінің директоры Орынбай Қуанышбаевпен сұхбаттаспақпыз. Мейманымызға қояр сауалдарыңыз немесе бөлісер ой-пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны әдеттегідей 27-90-20, қала коды 72-42. Орынбай Жантөреұлы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Әлгінде ғана айтып өткеніміздей, осы жуырда ғана мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев мынау еліміздің 30 елдің қатарына кіруге бағытталған стратегиялық жоспарын айқындап берген болатын. Жалпы енді жылдың басты құжатынан өзіңіз қандай ой түйдіңіз? Мынау Орынбай Жантөреұлына бұл саяси құжат қандай ой салды? Бүкіл халыққа өзінің жолдауында елбасы, ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев үлкен сенімділікпен өзінің қоғамдағы халықаралық деңгейдегі халықтың әл-ауқатын көтеру мақсатындағы жасаған қадамы халықтың көптен күткен өзінің осы саладағы қажетті бүгінгінің талабына сай жолдау болды деген ойдамын. Өйткені осы кездегі елбасының алға қойған бүкіл мақсаттары біздің еліміздің дамыған елдің қатарына кіру жолындағы істеген қадамдарына үлкен серпініс, үлкен күш-жігер, қайрат берді деп ойлаймын. Өйткені барлық салада халқымыздың әл-ауқатын көтеру жолында жасаған қадамдардың сапасын арттыру, осылардың жақсы жағына, халыққа тиімді жағына қарай жұмыс жасау қажет екенін көрсетіп берді. Ең білім саласында тоқталатын болсақ, білім саласындағы барлық оқу орындарын, мамандарды оқу орындарының, бітірген мамандардың сапасына, оның жұмысқа орналасуына қарай оның баға берілетін, оқу орындарының ыңғайластырылуына қарай жұмыс жасайтын, сосын ең жақсы нәрсе біздің ұстаздарды қуантырған ұстаз мәртебесінің көтерілуіне байланысты ұлттық заңның қабылдану үстінде екенін жариялағаны ұстаздар қауымын өте үлкен қуанышқа кенелді деп ойлаймын. Облыстық білім саласына қатысты барлық ұстаздар оны үлкен жүрекпен, үлкен сезіммен қабылдады деген ойдамын. Өйткені елбасының ұстаз мәртебесін көтеру ол біздің ұлтымыздың болашағына жасаған үлкен қадам, сенім, бізге үлкен нақтылық және алға ұмтылуға үлкен береке бірлігін ұлт тәрбиесіндегі үлкен болашағымыз бар екенін білдіреді. Түсінікті. Орынбай Жантөреұлы, жалпы өзіңіз айтып отырғандай, биылғы жолдаудың мәні мен мазмұны да ерекше болған секілді. Енді тек қана белгілі бір тапсырмаларды нақтылап қана қоймай, өткен жылдарда атқарылған жұмыстарды да саралап қорытындылады. Сондай-ақ, халықтың әл-ауқатының өсуі, дамуы жолында бірқатар тапсырмаларды да жүктеп берді. Енді сіздің пікіріңізше, жалпы бұл жолдау қарапайым халыққа қандай жауапкершілік жүктейді? Қалай ойлайсыз? Бұл елбасының, ел президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жалпы төменгі мөлшерлі айлықты жоғары көтеруі, халқымыздың әл-ауқатын, қарапайым халықтың төмен жалақы алатын азаматтардың әл-ауқатын көтеруіне жасаған тікелей қадам үлкен көмек деп ойлаймын. Екіншіден, 7-20-25 бағдарламасында ол халықтың әлеуметтік жағдайын, тұрғын үй бағдарламасы сәйкес әкімдерге тікелей тапсырма берілуі, ол біздің әсіресе мұғалімдер, денсаулық, ғылым саласындағы, білім саласында жүрген аз қамтылған отбасына жасалғанында үлкен көмек, соның үлкен мәні жолдауының осында жатыр деп ойлаймын. Енді жалпы мынау ерекшеліктер турасында айта беретін болсақ, солардың бірі мынау елбасының саяси құжаты биыл жылдағыдан ерте шықты. Жылда осы қаңтар айында жарияланды деп, биыл қазан айында жарияланды. Жалпы енді сіз қалай ойлайсыз, осы саяси құжаттың ерте жарық көруіне қандай
факторлар әсер етіп отыр. Бұның түпкі мәні неде? Мұны қазір өздеріңізге белгілі цифрлы Қазақстан бағдарламасы, рухани жаңғыру бағдарламасы, 4-ші өнеркәсіптік революция. Қазір заманның ағымы, жаңалықтың, ақпараттың өте күшті деңгейде дамыған уақытында келесі жаңа жылғы барлық бағдарламаларға елбасының айтқан тапсырмасының түгел орындалуына толыққанды мүмкіндік бар деген қадам. Мен өзімнің ойым білдіремін. Өйткені келесі жылды жоспарлағанда алдына берілген тапсырмалардың бәрі өткен жылдар қаңтар жаңағы айларында болмаса одан кейінгі айларда жарланған болатынбыз. Ол кезде мемлекеттік бюджет бекітіліп кеткен, қаражат уақытылы орындалмауына байланысты кейбір түйткілдер болса, енді биыл елбасы оны алдын ала 9 айлықтың қорытындысымен берді. Ол мен ойлап тұрған ойым, ел халыққа жасаған үлкен қадамы толыққанды орындалады. Ол халқымыздың игілігіне толыққанды іске асады деген ойдамын. Өйткені жаңа жылдан бастап түзілетін келесі жылы қаражатқа байланысты барлық құжаттардың бәрі уақытылы дайындалуға мүмкіндіктер бар. Халықтың игілігі үшін жасалатын қадамдардың бағдарламаларын талқыланып толыққанды бекітілу мүмкіндігі бар. Оған біздің мұғалім Қызылорда құрылыс және Смағұлова Сұқақов атындағы Қызылорда және құрылыс бизнес колледжі мұғалімдер коллективі, инженер педагогтары толыққанды келесі жылы елбасының алып алған тапсырманы орындауда жан жақтылықпен дұрыс қадам жасап ел халқымыздың әл ауқатын көтеру жолында жұмыстар жасау деп ойдамыз. Өзіңіз енді әңгіме барысында айтып өткеніңіздей, биылғы жолдауда аса мән берілген сала бұл білім саласы. Білім саласына елбасымыз айрықша мән беріп, нарықта тек қана сапалы білім беретін оқу орындары ғана қалу керектігін айтты. Сондай-ақ барлық жоғары оқу орындары Назарбаев университетінің, Назарбаев зияткерлік мектебінің білім жүйесіне ұқсай отырып, дәл сондай жүйе бойынша білім беруі қажет деп тапсырды. Енді өңірлік осындай оқу орындарын қалыптастыру керектігінде ескерткен болатын. Енді білім саласын жаңғыртудың өзектілігі, маңыздылығы неде? Сіз қалай ойлайсыз? Бұл қазір жаңа өзім қайталап өткендей 4-ші өнеркәсіптік революция бүкіл әлемдік қаламшардағы болып жатқан жаңалықтарға ену үшін бүкіл әлемде біздің бітірген мамандар толыққанды жұмыс жасау мүмкіндігі туындауы үшін бұл осы күнгі өзекті мәселе, ең өзекті мәселе болып отыр. Өйткені Назарбаев зияткерлік мектептері түзілуі, Назарбаев университетінің құрылуы, бұл өзіміздің еліміздегі мысалы басқа жақта бұрын Германияда екен, Норвегияда екен, онда екен, Кореяда екен деген сөйлемдер қазір қалып, Назарбаев өзіміздің елімізде осындай биік дәрежеге жететіндей мүмкіндіктер. Шетелдерге бару үшін ол қомақты қаржыны талап етеді. Ал өзіміздің елімізде, өзіміздің Қызылорда облысындағы Назарбаев мектебінің болуы, мектептердегі барлық әдістемелік құралдардың, әдістемелік материалдардың барлығының өзіміздің облысымызда алып, оны тез жүзеге асыруға мүмкіндіктер туындап отыр деп ойлаймын. Сондықтан елбасының алға қойған жасаған жолдауында осыған толық мүмкіндік жан жақты мұғалімдердің жан жақты білім алуына, олардың жетілуіне ұзақ жолға бармай, үлкен қаражат шығындамай өзіміздің Назарбаев зияткерлік мектептерінде, Назарбаев университетінде Астана қаласында сол деңгейлерді көріп, дүниежүзілік деңгейде соған кадрлар даярлау, олардың сұранысқа ие кадрлар даярлау жолында жұмыс жасауға толық мүмкіндік бар екенін көрсетіп берді. Осы жер біздің мұғалімдер қауымын, әсіресе кәсіптік техникалық білім саласының орта жоғары арнаулы оқу орындарының мамандарын үлкен сенімділікке жақсы қадамдар жасауына, жоғары деңгейлі мамандар даярлау, оның сапалы даярлауға мүмкіндіктері болады, соған жол ашады деген. Орынбай Жантөреұлы, сөзіңіз аузыңызда енді. Сондай-ақ елбасының тағы бір жүктеген міндеті бұл шетелдік инвесторларды, яғни шетелдік кадрларды осында әкеле отырып, жоғары оқу орындарында білім беру қажеттігін айтты. Бұл туралы сіз қандай пікірдесіз? Жоғары оқу орындарына, орта арнаулы оқу орындарына шетелдік білімді мамандарды әкелу дұрыс. Өйткені олардан біздің мамандар үйреніп, осы уақытқа дейін де елбасы өзінің жолдауларында, әртүрлі бағдарламаларында шетелдік мамандарды әкелу арқылы, мысалы Назарбаев университетінің ректоры жапондық деген сияқты кеше өзінің жолдауында көрсетіп талқылаған кезде, сол сияқты келген мамандардан біз жақсыны үйренуіміз керек, содан жақсы жағын алып қалуымыз керек. Өйткені біз күнделікті жаңағы айтып кеткендей, анада бар, мынада бар деп тәжірибе алмасуға ұзақ шет мемлекеттерге бармай ақ, өзіміздің көлемімізде сол бір азаматты шақыру арқылы бүкіл облыстың мұғалімдерінің деңгейін көтеруге, бір мықты маманды шақыру арқылы мүмкіндіктер бар. Содан тәжірибесін, соның сабақ беру үрдісін көріп,
соны армаға үлестірсек, өзіміздің ұңғайымызға, өзіміздің жергілікті жердің жағдайына қарап, қаржы қаражатымызға, ол жерде көп қаржат экономдалып, балалардың жақсы білім алуына, дүниежүзілік деңгейдегі білім деңгейімен сусындауына мүмкіндіктер болады. Ну, енді және де осы мемлекет басшысы, үкімет басшысына педагог мәртебесі туралы заңды әзірлеу туралы тапсырма берген болатын. Жалпы енді сіз қалай ойлайсыз, бұл заңды біз қолға ала отырып, білім саласына қандай жаңалық әкеле аламыз, қандай серпін бере аламыз? Жалпы бүгінгі таңдағы мына қоғамдағы педагог мәртебесі қандай сіздің ойыңызша? Біздің ол елбасының жолдауында педагог мәртебесіне туралы заңды қабылдаймыз дегені өте үлкен қуанышқа мұғалімдерді педагог кадрлардың барлығының үлкен серпінісін, үлкен қуанышын туындатуда. Өйткені кейінгі кезде қоғамда әртүрлі пікірлер мұғалімдер туралы пайда болып, ақпарат көздерінен ел қалып көрісіп, осы деңгейден жоғарылайтын өзінің барлық еңбегін сол заңның аясында жеткізе алатын, заң негіздемесімен іске асыра алатын, қазір айтқан нәрсе айтқан жеріне қалатын еді, енді заңның аясында ол өзінің деңгейіне дейін жетіп, іске асуына, оның мемлекеттік деңгейде орындалуына заңның аясында жан-жақты қорғалады деп ойлаймын. Сол кезде мұғалімнің істеген еңбегі жарты жолда қалмай, өзінің деңгейіне жететін жеріне дейін жетіп, біздің болашақ тәрбиелеп отқан мамандарымыздың ертеңгі күні өзінің жұмыс жасауына үлкен үлесін қосатын құжат болады ғой деп ойлаймын. Сондықтан барлық ұстаздар, облыстың барлық ұстаздары, ұстаздар мәртебесін көтеру туралы заңды толыққанды қолдайды, оны әлі де жасалуына атсалысамыз деген үміттеміз. Сондықтан ұстаздар мәртебесін көтеретін елбасының көтергені уақытылы және дер кезінде қойылған. Өйткені қазіргі ұстаздар, ол жаңа тұрғыдағы ұстаздар, тәрбиеде ол жөнінде елбасы өткен жылғы жолдауларында көрсетіп, бағдарлама қаржы бөліп, қазір ол облысымызда жаңа үрдістегі, жаңа дәстүрдегі, жаңа деңгейде дайындалған мұғалімдер көптеп дайындалып, қайта даярланып, солар жұмыс жасауда. Олардың еңбегі биыл Қызылорда облысының жастарының 97%-ның жоғары оқу орнына түсуінің өзі өткен жылғы істелген еңбектердің қорытындысы. Енді ұстаздар мәртебесін көтеруде оны біз 100 балабақшаның деңгейінде 100% орындап, үлкен белестерге жетеміз деген ойдамыз. Мәңгілік елдің жолында жастарымызды тәрбиелеуде үлкен үлесіміз, ұстаздардың үлесі көп екені белгілі, соның еселей түсеміз деген осыған үлкен күш қуат береді деген ойдамын. Тамаша. Енді жалпы бұл жолдаудың Қазақстанның әрбір тұрғынына ерекше бір серпіліс, тың жаңалық әкелгені белгілі. Әр еліміздегі перспективалық салалардың барлығына өздігінше бір өзгерістер әкеледі деген сенімдеміз. Енді бұл жалпы құжатта, осы идеологиялық құжатта ауылдық жерлердің әлеуметтік ортасын жаңғыртуға арналған ауыл ел бесігі жобасын жүзеге асыру қажеттігін елбасы тапсырған болатын. Бұл жобаның жалпы елімізге берер қандай серпіліс әкеледі деп ойлайсыз өзіңіз? Біздің Қазақстан аграрлы ел, сондықтан 60%-ға жуық халқы еліміз ауыл шаруашылығында ауылдық жерлерде тұратыны бәрімізге белгілі. Сондықтан ол жасаған қадам осы елдегі алыс ауылдағы азаматтардың әлеуметтік жағдайын көтереді. Оған мықты мамандар барып, біздің жерімізді тиімді пайдалану, елімізді, егінімізді тиімді жинау, оның агротехникасын дұрыс сақтауға, соған мықты мамандардың баруына, ол цифрлы Қазақстанда қазіргі 4-ші өнеркәсіптік революцияға байланысты барлық алыс ауылдарға үлкен желідегі интернеттің тартылуының өзі осының елбасының осы бағдарламасын іске асырудағы үлкен серпілістер деп ойлаймын. Бұл еліміздің өркендеуіне, оның сыртқы айналымына, тауарлар шығарудағы қазір аздап шығарамыз, енді көптеп шығаруға, басқа жерде экологиялық таза өнімдерді дайындауда үлкен серпілістер беріп, ауылдық жердегі азаматтарды, жастарды үлкен серпіліспен, жақсы ынта жігермен, бағдарламаға сәйкес, заңдылыққа сәйкес, әртүрлі қаржы қаражатпен қамтамасыз етуіне толық мүмкіндік жасаған бағдарлама дер едім. Енді баршамызға белгілі, келер жылды елбасы мынау жастар жылы етіп жариялауды ұсынған болатын. Жалпы енді өзіңіз осы елдің азаматы ретінде келер жылдан не күтесіз? Мен өзім Құсмауыс қаласында Қызылорда құрылыс және бизнес колледж орта арнаулы оқу орны, онда 15 жастан 29 жасқа дейінгі жастар білім алады, тегін білім алады. Нәтижелі жаңағы
жұмыспен қамту және бизнес бағдарламасына сәйкес елбасы толыққанды қазір кәсіптердің қалып білім саласына жағдай жасалған, олар стипендиямен, жолақымен және ыстық тамақпен қамтамасыз етілген. Сондықтан жастардың арасында жүргендіктен 15-29 жастағы арасында жастарды келесі жыл жастар жылы деп аталуының өзі біздің жастарға деген болашаққа деген сенім, Қазақстанның мәңгілік ел жолында жастарымыздың жан жақты жұмыс жасауына, олардың өсуіне, өздерінің бар қабілет қауқарларын көрсетуіне жағдай жасайтын жыл болады. Олардың өз бағдарламаларын іске асыруына, өздерін көрсетуіне, ертең еліміздің тұтқасы ұстайтын азаматтардың жақсы деңгейде жан жақты қолдауына қажет екенін, осы қажеттілікке туындап отқанын толыққанды мен мысалы сол айтқан жастардың жылы жарлығына толыққанды қолдаймын. Өйткені біздің болашағымыз жастар екені белгілі. Елбасы оны әр жолдауында өзінің талдап, әр бағдарламасында оны талдап, жастарға деген бір жағын сол кісілерге беріп отырады. Сондықтан жастар біздің болашағымыз екені ол бесінеден белгілі. Колледж студенттері енді елбасы жолдауын талқылап жатыр ма деген сауал. Елбасы жолдауын біз сол бірінші күннен талқыладық. Оны Егемен Қазақстан газетінің алғашқы беттеріне біздің ақпарат көзінен шығарған мақалаларымыз оған аян. Біздің студенттеріміз, тыңдаушыларымыз, инженер педагогтарымыз толыққанды жан жақты талқылап, студенттерге түсіндіру жұмыстарын, ата-аналарға түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Өйткені көзі ашық, санасы ояу азаматтар есебінде жан жақты оны дұрыс түсінуін, дұрыс талқылауын, халыққа дұрыс жетуін қадағалайтын, соны өзімізге міндет деп санайтын ұстаздар қауым болғандықтан, оның үстіне инженер педагогтар болғаннан кейін оны жан жақты түсіндірме жұмыстарына жүргізілуде. Олар жолдау туралы іс-шаралар ұйымдастырып, соның студенттердің ел халықтың алдында қай колледжде оқып едің, осындай сол колледждің студенті осындай әдемі жағдай айтты, жолдауды осылай түсінеді екен деген сияқты деңгейде түсініп, елдің алдында өзіміздің абыройымызды көтеру мақсатында жан жақты түсіндіруме жұмыстар жүргізілуде. Түсінікті. Енді мынау білім саласы бойынша әр кезеңін жіктеп ерекше бір тапсырмаларды жүктеп берді. Орта білім болсын, жоғары оқу орны болсын, мектепке дейінгі білім саласы бойынша да болсын. Ал балалардың қауіпсіздігі жөніне де елбасы тоқталмай кетпеді. Енді бұл тұрғыда сіз өзіңіз не дейсіз? Қазір жасөспірімдерге байланысты қазір елімізде үлкен іс-шаралар жүруде. Оның бір айғағы қазір барлық облыстан Қырымбек Елеуұлы Көшербаевтың тікелей бастамасымен барлық оқу орындарына қаржы қаражат бөлініп, бейне бақылау камералары қойылған. Осының өзі айналасындағы мектептен шыққан кірген кездегі, болмаса колледждің ішіндегі, оқу ғимараты ішіндегі, мектептегі, мектепке дейінгі мекемелердің барлығына бейне камера қоюы, ол 200% дұрыс дегенмен жүз емес. Өйткені ол біздің ұстаздардың кейбір бейне камералардан түсіріліп ақпарат көзінде жүргендей түгелдей ол кісілердің ондай деңгей емес екенін, халыққа нық сеніммен баласын мектепке дейінгі мектепке сеніммен әкелуіне, халықтың сенімін артуға, баласының дұрыс оқуына, оның ата-анасының уайым қайғысы үйінде отыруына үлкен септігін тигізеді. Ол тікелей елбасының аузынан шыққаннан кейін оны толыққанды жергілікті атқарушы орындар орындайды деп ойлаймын. Біздің Смағұлов қызылша және бизнес колледжінде 19 жерге бейне бақылау камерасы орнатылған. Ол біздің студенттеріміздің жақсы алуына, қауіпсіздігіне, кірген шыққан тосын азаматтардың кімдер екенін білуімізге, жолдың өту ережесін сақтауына, жаңағы толыққанды еркін жүріп өзінің бар ынта ықыласын оқуға арнауға мүмкіндік жасайды. Сондықтан барлық оқу орындарында сондай деген ойдамын. Жұмыспен қамту жайына да елбасы тоқталған болатын. Жалпы жастардың сапалы біліммен сондай ақ жұмыспен қамтуына ерекше мән берді. Енді бұл орайда сіздердің колледж студенттерінің жұмыспен қамту жайы қалай? Бізде Қызылорда құрылыс және бизнес колледжінде осы таңда 12 мамандық бойынша мемлекеттік лицензия алынған. Оның ішінде Қырымбек Елеуұлы Көшербаевтың облыс әкімінің қолдауымен жаңа мамандықтар, керамика өндірісі, сәулет мамандықтары, жылумен және жылу құрылғыларымен қамтамасыз ету, электрмен қамтамасыз ету мамандықтарын қосымша ашқанбыз. Оған толыққанды шеберханалар мен лабораториялар құрылған. Биылғы жылы 92% жұмыспен қамтамасыз бітірген студенттерді тыңдап, 144 студенттің жоқсы бітірсе, соның 92% жұмыспен қамтылды. Өйткені жаңағы аталған мамандықтар ел сұранысының, өңір сұранысының сәйкес мониторинг жасалып
істелген мамандықтар болатын, сондықтан қазіргі дайындаған мамандықтардың барлығынан сұраныс өте жоғары. Өйткені өңірімізде құрылыс саласы қарқынды дамып жатқанын барлық ақпарат көздеріне өздеріңіз білетіндей, мына сол жағалаудың ашылуы ол ел өңіріміздің басшысы Қырымбекұлы Көшербаевтың бастамасымен істелген әрбір жасалған қадамға кәсіптерінің білім саласы, оның ішінде құрылыс және бизнес құрылыс саласы мамандары дайындайтын болатын, бізге сұраныс деген өте жоғары, 92% өткен жылы орналасты, осының өзі оның ішінде жоғары айлықтарға орналасқан студенттеріміз бар. Бізде бітірген тыңдаушылардың елбасының қабылдауында болғандары бар, сосын арнаулы оқу кітап жазғандары бар, сондықтан осы еңбектің дұрыс орындалып жатқанына сенімді айтуға мүмкіндігі бар. Рахмет Орынбай Жантөреұлы, бағдарлама төрінен тауып маңызды сұхбат құрғаныңызға алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға береке мен табыс тілейміз. Еліміздің мәртебесі асқақтай берсін. Аман сау болыңыз. Әумин. Әсем әнен соң арнамызға енді ғана қосылған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Арнада жаңа күн бағдарламасы, біз хабарымыз жалғастырамыз. Бүгінгідей жаһандану заманында дүкен сөрелерінен түрлі үлгіде жасалған көптеген ыдыс-аяқтарды кездестіруге болады. Олардың бірі жоғары сапалы материалдардан жасалса, енді бірі мүлдем сын көтермей жатады.
Я сіз білесіз бе, олардың адам ағзасына тегізер әсері де әртүрлі. Сондықтан ас үй ханшайымдары ыдыс-аяқтарды таңдауда жаңылыспағандарыңыз жөн. Дәл қазір назарларыңызға денсаулыққа зиянды ыдыс-аяқ түрлерін ұсынамыз. Меламинді ыдыстар денсаулыққа зиян. Өндіруші мемлекеттер бұл ыдысты өздері қолданбайды, тек шет елдерге шығарады екен. Меламин ыдыстар бір қарағанда фарфор ыдысқа өте ұқсайды, бірақ фарфордан әлдеқайда жеңілдігінің арқасында жылдам ажыратуға болады. Метал ыдыстар. Мұндай ыдыстарға ыстық сорпа немесе шырын қайнатқан кезде метал иондары бөлініп шығады. Метал ыдыстардың ішіне сыза түсірмеуге дайын тағамдарды сақтамауға кеңес береміз, себебі иондар ыдыстағы тамаққа артынша организмге түсуі мүмкін. Алюминий ыдыстар. Зерттеу нәтижесі бойынша алюминий ыдыс тұз, ас содасын салған кезде ол химиялық қасиетін өзгертеді. Осыған байланысты ыдыстың бұл түріне орам жапырақ, түрлі кесел, компот, бұқтырылған, қуырылған көкөністер, жұқалтыр қағаздағы тағамдарды пісіруге болмайды. Тот баспайтын болады, оны күнделікті тұрмыста пайдаланған жағдайда тамақ арқылы адам ағзасына аллергия шақыратын никель түседі. Әзіз, өзің байқайсың ба, осы керек кеңес айдарынан көрсетілген барлық ыдыстардың зияндылығын біле тұра біздер тұрмыста қолданамыз. Ал олардың зияндылығы сол, бұл материалдарды ауыстырғыш металдардың жасалғандығынан. Әрине, дұрыс айтасың. Енді менің ойымша денсаулық басты байлығымыз болғандықтан, осыны ыдыс-аяқтарды таңдаған кезде біз ешқашан қаражатымызды аямауымыз керек секілді. Білесің бе, жалпы енді Ася, бұрындары апа-әжелеріміз тек қана сапалы ыдыс-аяқтарды қолданса керек. Себебі бүгінгі күнге дейін ол ыдыс-аяқтар жетіп, облыстық мұражайда жәдігер болып тұр емес. Иә, мұнымен толықтай қосылам. Дәл қазір көрермен назарына ежелгі Хорезм қаласынан әкелінген керамикалық ыдыс туралы ақпар бермекпіз. Назарларыңызда бір жәдігер айдары. Музейдегі құнды экспонаттардың болса, Шерграбат мәдениетінің штатын Баланды қалашығынан табылған керамикалық ыдыс. Бұл керамикалық ыдыс 1960 жылдарының ортасында осы Баланды қалашығынан табылған, яғни мерзімі біздің заманымызға дейінгі 4-2 ғасырлар. Енді жалпы мына керамикалық ыдысқа анықтап қарағанда, мысалы зерттей келе, бұл керамикалық ыдыстың жалпы осы біздің өңірімізде емес, өте жоғары деңгейде жасалғандықтан Хорезмнің ішкі аудандарынан келуі мүмкін деген болжам бар. Енді жалпы бұл ыдыстың неге пайдаланған әзі белгісіз, қазір уақытта зерттеліп жатыр. Енді жалпы бұл ыдысқа қарап, өте жоғарғы температурада күйдірілгенін және бетінің өте аса шеберлікпен жылтыратылғанын көруге болады. Яғни бұл ыдыс, керамикалық ыдыс біздің өңірімізге тән емес. Келе эфирде жаңа күн бағдарламасы, біз хабарымызды жалғастырамыз. Жағымды жаңалық, жуырда отандық анимация қоржыны тағы бір тамаша туындымен толықпақ. Қазақ саяшылық өнері туралы толық метражды мұзбалақ анимациялық фильмі 18 қазаннан бастап үлкен экран арқылы көрермендерге жол тартады. Адам мен бүркіттің достығы туралы толық метражды мультипликациялық фильмнен қапы қалмай, көрермені болыңыздар. Балаларыңызға рухани демалыс сыйлауға, отандық өнімнің дамуына үлес қосуға асығыңыздар. Құрметті көрермен, осы орайда біз бүгін жаңа күннің төрінде анимациялық көркем туындының аниматор маманы қонақта. Олай болса, таныс болыңыздар. Шәкен Айманов атындағы Қазақ фильм киностудиясы анимация бөлімінің маманы Бағлан Төлебай. Меманымызға қояр сауалдарыңыз немесе бөлісер ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетілді. Бағлан, туған жеріңізге, Сыр еліне қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім өте жақсы, әрине. Туған жердің топырағы ерекше бар ғой негізі. Тамаша. Енді жақында ғана осы отандық бізде осы арнайы мұзбалақ анимациялық көркем туындысы жарыққа шықпақ. Енді жақында ғана трейлері де шыққан болатын. Алдымен тамашалап алайық, сонан соң оны жалғастырамыз. Thank you.
шыққан бейігің осы болар. Қардың жұмырына жоқ болмай жұтылып кеткенше, ит құсты бір тойдыр. Кел ғане! Балан Ағыбайұлы, жаңа ғана өзіңізбен бірге Мұзбалақ анимациялық мультфильмінің трейлерін тамашаладық. Жалпы енді нарықта көптеген мультфильмдерді кездестіруге болады. Бүгінде ағылшын тілінде, қазақ тілінде, орыс тілінде. Жалпы енді Мұзбалақ мультфильмінің басты ерекшелігі турасында бір көрермендерімізге айта тұрсаңыз. Негізі басты ерекшелігін айтпастан бұрын мен тарихын айтқан дұрыс сияқты. Негізі бұл біз қазақ анимация тарихы сонау осы кеңес үкіметіне келеді. Ең алғашқы ол осы Қарлығаштың құйрығы, неге айыр деген мультфильм шықты, Әмен Қайдаров атамыздың. Содан бері біздің қазақ анимациясы әртүрлі жаңдай эволюциядан өтті. Әртүрлі шетелден келген мамандар, режиссерлер мультфильмдер жасады. Енді менің ойымша қазір нағыз қазақ анимациясын жалын тап тұрған шағы деп ойлаймын. Осы 2015 жылдан бері. Өйткені бізде осы қазақ анимациясының төрағасы, қазақ фильмінде Адай Әбілда деген кісі, және осы Мұзбалақ мультфильмінің режиссерлары Тұрдыбек Майдан, Тілек Төлеуғазы деген кісілер жаңадан бір бетбұрыс жасады анимацияға, жаңадан бір серпін әкелді. Неге өйткені бұл мультфильмнің анимацияның ерекшелігі, Диснейдің мультфильмдеріне ұқсасты, Король Лев деген бар ғой. Сонда сол секілді. Өйткені бұл жерде мысалы батырлар не туралы емес, бүркіт пен адамның достығы туралы. Бұл Мұзбалақ деген 5 жасар бүркіт дейді. Және бұл технологиясында да әртүрлі ерекшеліктер айта өтеміз. Енді бұл мультфильмнің ұзақтығы қанша минутты қамтиды? Бұл мультфильм ұзақтығы 1 сағат 6 минут. Енді қанша уақытта әзірленіп шықты бұл мультфильм? Бұл мультфильм негізі жасалуына 2 жыл уақыт кетті таза. Одан кейін 1 жылға осы прокат қалемді алдық. Ал жанры қандай? Жанры негізі бізде мистика, фэнтези. Сол жанрлар. Жалпы заман ағымына. Иә, заман ағымына. Балан, енді біздің білуімізше өзің 4-ші курс студенті екенсің, Сүлеймен Демирель атындағы университетте. Жалпы енді бұл мультфильмді әзірлеуде өзің қандай жұмыстарды атқардың? Бұл мультфильмді әзірлеуде негізі мен осы 3D графикамен жасам, 3D графикамен. Қазір бізде одан мамандар өте аз. Осы жобада жаңа бізде әртүрлі кезеңнен өтеді жоба жасаған кезде. Соның бір кезеңі осы артында қоршаған ортаны жасау. Тау, су, оның өзі үлкен жұмыс. Ондай біз уақытты жаңа тезге қысқарту үшін, жұмыс тез жасау үшін осы 3D графика, 3D графиканы қолданамыз. Ал мұндай ерекше мамандықты игеруге өзің сұхбат барысында айтып өткен мынау Қарлығаштың құйрығы неге айыр деген анимациялық мультфильм әсер етті ме? Қалай болды? Негізі кішкентай кезімізден бері бізді жаңағыдай өрмекші адам, Наруто деген сияқты әртүрлі біздің мультфильмдер көріп өстік та негізі. Өйткені бізде көретін нәрсе сол ғана болды. Кейіннен енді мен өзім әкем өзіме тікелей әсер етті. Осы қазақы тұрғыда бізде осындай мультфильмдер көрсетті, осыларды көр деп. Және солардың бәрі көре келе осы ойым қорытынды. Яғни бізге қазақша осындай деңгейде, Нарутоның деңгейінде өзіміздің дүниелерімізді жасау керек деген. Неліктен ұлттық мультипликацияны дамытпасқа дейсің? Иә, неліктен дамытпасқа. Енді сценарий авторлар мен режиссерлардың еңбегіне де бір өзің тоқтала айтсын. Негізі осы Тұрдыбек Майдан, Тілек Тілеуғазы деген кісілер, осы режиссерлар, олар жаңа өнер академиясын бітірген адамдар, осы нағыз осының мамандары. Және де бұл жұмысқа барлық жағынан қаратты. Барлық жағынан, егер мысалға кішкентай баланың ойы қандай болады мультфильмді көрген кезде, үлкен адамның ойы қандай болады, және де оның бәрін нақтылай зерттеді. Мысалы бүркіттер қалай әсер етеді, мысалы көзін қанша секундта жұмады,
деген сияқты біз бүкіл жұмыс барысында алдына зерттеу жұмыстары жүрді. Осыған бәріне жете мән берді. Но енді дубляж жұмыстарына да ерекше мән берілген секілді, себеп жаңағы трейлерден тамашылаған кезде батырдың да дауысы ерекше естіледі. Негізінен иә, көп деген фильмдерді, мультфильмдерді алып қарағанда алдымен адамға әсер ететіні бұл дауысы екен. Иә, енді арнайы дубляж жасайтын адамдарға кастинг ұйымдастырылды ма, қалай болды? Кімдер жасады дубляж? Арнайы дубляж жасайтын адамдарға ұйымдастырылды кастинг негізі, иә. Оның бәрі қаралды нақты. Кімнің даусына қандай адамдар сәйкес келеді. Және де бұл жаңа не бар ғой, обработка дейді орысша. Яғни осы дыбысты жөндеген кезде біз жаңағындай кинотеатрдың деңгейіне жасадық та. Мысалы, біз қарадық та жаңағындай король лев сияқты мультфильмдердің дыбысты жаңа әрлеуіне қарадық. Соған байланысты бәрін сәйкестендіруге тырыстық. Енді Мұзбалақ мультфильмі өзіңіз айтып өткендей 2 жыл уақыт аралығында әзірленген екен. Енді осы уақыт аралығында қандай қиындықтар болды бұл мультфильмді әзірлеуде? Қандай қызықты сәттер болды? Осыған да бір өзіңіз тоқталсаңыз. Негізі қызықты сәттер өте көп болды. Менің бақытыма орай осы анимацияға қатысқаныма мен өте қуаныштымын. Өйткені жақсыны көрсең жармас, талабым болса талада қалмас дейді ғой. Осы кісілермен жұмыс істегеніме қуанамын, режиссер ағаларымызбен. Бұл жерде біз тағы да осымен параллель Күлтегін деген мультфильм жасадық. Ол 3D мультфильм. Ол енді қараша айында шығады. Сол кішкене қиындау болды, өйткені біз бірден 2 үлкен жобаны алдық. Ал былайынша бізге негізі өзіміздің жұмысымыз өте ұнағандықтан бізге көп қиындықтан сезіле бермеді. Сүйіп істеген шаршатпайды. Ал осы биылғы жылы қанша мультфильмді жарыққа шығармақшысыздар? Биылғы жылы бірден 2 мультфильмді жарыққа шығармақпыз. Осы Мұзбалақ және Күлтегін. Енді арнайы білікті мамандардың тапшылығы болды ма? Әлде толық мамандармен қамтылды ма? Негізі, әрине білікті мамандар бізді бәрі де жетіспейді. Бірақ мультфильм деңгейіне бізге толық бітіруге мамандар бар негізі. Но енді өзіңіз айтып жатсыз, кішкентай кезіңізден, балалық шағыңыздан бастап түрлі мынау шетелдік мультфильмдерді көріп өстіңіз, соларға ұқсатып жасағым келді, дамытқым келді осы қазақ мультфильмін деп. Жалпы сіз қалай ойлайсыз, бүгінгі қазақ мультфильмінің жағдайы қалай? Көрермендер көп пе бүгінде? Дамып жатыр ма? Сол нарықтағы мультфильмдермен бәсекелесіп тұр ма деген сауалымыз бар. Мен жабағын айта өткенде осы қазір жалындап тұрған шағынан енді келіп жатыр деп ойлаймын. Қазақ анимациясының болашағы, жарқын болашағы әлі алда. Біз қазір осы шағына келіп тұрмыз. Көрермендер бізде өте көп, сұранысқа өте үлкен. Алдында осы жаңағы не дейді ғой, алдын ала тұсаукесер показ деген болады. Көрсеткен кезде біздің зал Астанада залға мүлде сыймай қалды. Евразия фестивалінде көрсеткенбіз, мүлде залға сыймай қалды. Мен бұдан байқағанымыз біздің көрермендердің сұранысы өте үлкен. Енді бұл алдағы уақытта осы Мұзбалақ мультфильмі көрерменге жол тартқаннан кейін оны шет мемлекеттерде де көрсету ойда бар ма? Ол өзге тілге аударып? Әрине жоспарда бар. Қазір аударылып жатыр. Күлтегін мультфильмі түрік тіліне аударылып жатыр. Түрік елдеріне біз тарату жоспарда бар. Ал осы мультфильмді мынау бірнеше сериялы қалып, мол қаржы алып осы саланы дамытуға ықпал жасау ойларыңызда бар ма? Қандай идеялар бар көп сериал етуге байланысты? Бізде енді қазір қаржы бөлген осы рахмет айтамыз мәдениет министрлігіне арнайы тапсырмасы бойынша жасалды осы Мұзбалақ та Күлтегінде. Енді егер осы мультфильміміз прокатта жақсы қолдау тауып осындай көрерменнің жүрегіне жол тартса, алдағы уақытта әрине әлемдік деңгейге шығамыз. Енді көрсетілімде жалпы тапсырыс берушілерге ұнады ма мультфильм, қалай болды? Бізде жаңағындай ұнағасын негізі бұл мультфильм шығып отыр деп ойлаймын, өйткені деңгейден біз дәлелдедік та мультфильм бізде бар және жасай алатынымызды, шетелдік жаңағыдай біздің аниматорлардың деңгейінде жасай алатынымызды дәлелдеген соң бұл мультфильм жарыққа шығып отыр. Енді осы толық метражды анимациялық фильмнің қысқаша өзіңіз оқиға желісіне бір тоқталсаңыз. Қысқаша оқиға желісі, толық айта алмаймын, өйткені спойлер деген нәрсе бар ма, айтуға болмайды. Иә, жағымды кейіпкерлер бар, жағымсыз кейіпкерлер. Біз тек былай қылған жоқпыз да, тек жағымды жағымсыз қылған жоқпыз. Ортадағы кейіпкерлер де бар. Кейде жағымды, кейде жақсы көріп кетесің, кейде онда оның бәрі құпия дейсіз ғой, келіп өздері көруі керек. Өздері көру керек негізі, бірақ адаммен осы бүркіттің достығы жайлы. Ал енді кейіпкерлердің бейнесі қаяқтан алды? Көбіне мультфильмдерде осы кейіпкерлердің бейнесі танымал авторлардың кітабындағы кейіпкерлерден алынып жатады. Соларға ұқсатылып жасалды ма бұлда? Негізі кейбір кейіпкерлер біздің батырларымыздың жүзінен, солардың жаңағындай характерінен алынды, мінездерінен. Енді қаржы мәселесі қалай шешілді? Мемлекет тарапынан қолдаулар, көмектер болды ма? Әрине, осы мемлекет тарапынан қолдау өте жақсы болғандықтан біз 2 мультфильмді бірден шығарып отырмыз.
Жарнама қандай рөл атқарады жалпы қазақ мультфильмін дамытуда сіздің ойыңызша? Жарнама өте үлкен рөл атқарады. Өйткені егер жарнама жасалмайтын болса, бұл қанша жылдан бері жасалған еңбегіміз далаға кетеді да. Сондықтан биыл біз жарнамаға басқаша әдіс пайдаландық. Жаңағыдай Instagram, YouTube желілері арқылы көп жарнамалар жүргіздік. Әлеуметтік желілер арқылы. Қаралым көп жинап жатыр ма YouTube желісінде осы Мұзбалақ мультфильміне? Қаралым жақсы негізі. Жаңа біз Ұшқын Жамалбек деген кісі осы арнай саундтрек жасап осы фильмге қаралым өте үлкен. Енді өзіңіз осы киностудияда жұмыс жасағалы бері осы уақытқа дейін қанша мультфильмнің жарыққа шығуына үлес қостыңыз? Осы мен қазір ең алғаш шығуым Мұзбалақ деген. Мен байша айтып отырмын, осы кішкене өкілдім десем болады қызылордалықтар. Осы бірінші жобам мен. Ал ақпараттық насихат жұмыстары бұл мультфильмді таныстыру бағытында атқарылуда ма? Иә, атқарылуда. Осы кеше Қызылорда облысында біз әртүрлі жаңа делегацияға бөліндік, әртүрлі қалаға. Мен Қызылордаға келдім. Қорқыт Ата университетінде, біздің Пет колледжде және IT паркте осы мультфильм таныстырылды. Мына енді 2D, 3D форматта осындай мультфильмді әзірлеуде арнайы бір мамандармен пікірлесіп, ақылдасып тұрдыңыз ба? Ғаламтор желісінде болсын, білікті мамандармен пікір алмасып тұрасыз ба? Иә, әрине, біз шетелде жаңағыдай әртүрлі осындай курстар бар, әртүрлі анимация мамандары бар. Олармен кәдімгі ағылшын тілінде еркін өзім сөйлесіп, хабарласып отырып, осы бәрін талқыладық, сұрадық біздер кеңесі. Жалпы өзіңіз бұл мультфильмнің жанры фэнтези жанрында деп айтқан болатынсыз. Неліктен бұл Мұзбалақ фильмін, мультфильмін жарыққа шығаруда бұл жанр таңдалып алынды? Өйткені кішкентай балдар, барлық енді кішкентай, өзімізде кішкентай бала болдық кезінде әртүрлі осындай жандай. Әртүрлі эффекттерді, күшті бір қиялы әлемдерді біз жақсы көретінше, өйткені баланың психологиясына жақсы әсер етеді. Негізгі ол сол үлкен себептердің бірі сол болды. Жалпы сұраныс бойынша дейсіз ғой. Жалпы енді сіздің ойыңызша мұндай қазақ мультфильмдері қаншалықты жиі осындай заманауи технологияларды қолдана отырып осындай үлкен бір форматтарда жарық көріп жатыр? Бүгінгі мынау нарыққа сәйкес келеді ме? Бүгінгі қазақ мультфильмнің жағдайы? Иә, енді бізде әртүрлі кезеңінде өттік дедік қой бағана эволюцияны. Соның барысында бүкіл бұрынғы жасаған ағаларымыздың жұмыстарын бәрін, кемшіліктерін, артықшылықтарын бәрін ескере отырып, осы ең үлкен алғашқы жоба деп ойлаймын. Енді өзіңіз жас аниматор ретінде бұл жарыққа шыққалы, көрерменге жол тартқалы отырған мультфильмге қандай баға берер едіңіз? Өзіңіздеріңізге, көңілдеріңізден шықты ма бұл туынды? Енді жасалған жұмысқа енді бәрібір әйтеуір кішкене мін болады ғой өзіміз тарапымызда. Мұхтар әуезовтің өзі қайта жазғысы келген дейді ғой, абай жолын көңілі толмаған дейді. Сонда сияқты енді бәрібір де болады, бірақ енді көрерменге ұнайды деп. Дегенмен көрерменді баурап алады деп ойлаймыз. Иә, трейлерін көрдік, бізді баурап әкетті. Енді барша көрермендерімізді 18 қазан күні осы мультфильмнің премьерасына шақырамыз. Отандық туындыны баршамыз бірге қолдаймыз деген ойдамыз. Бағлан бағдарлама төрінен табылып, мазмұн сұхбат қылғанына алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңа береке, табыс, нәтиже тілейміз. Аман сау болыңыз. Кеудемді жылаттым, құлақтым, сен құлақтым. Өзіңді көрдім де, өзімді ұмыттым, қайғымды мен ұмыттым. You're just my universe, just my universe. Write my unique verse, please my simple words, words, words. Not from those billion ordinary. Solitary world, border diamonds, shards, space and clubs. I was lonely for a long time, looking for my queen of hearts. In the moonlight, satellite, not little into the marsh. I'm sick of sad and everything dry, cause you're my universe. Қолда
Border diamond, sharp space and claps. I wander lonely for a long time, looking for my queen, of course. You're the moonlight, satellite. Not little into the Mars. I'm stuck inside and everything's right, 'cause you're my universe. Эфирдегі бағдарламамызға енді ғана қосылған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Арнада жаңа күн бағдарламасы, біз хабарымызды жалғастырамыз. Әлемде неше түрлі бағалы тас болғанымен алтынның орны бір бөлек. Менделеев кесесіндегі барлық элемент ішінде алтын ғана ақша орнына жүрген. Соған қарабақ адамзат үшін алтынның нарқын анықтауға болады. Бүгінде көптеген қыз-келіншектер осы бұйымды сондықтан да сатып алуға құмар. Ал өзіңізге ұнаған бұйымды сатып аларда оның көшірме емес, түп нұсқасы екенін қалай анықтауға болады? Бейне материалдан бірге білейік. Алтынның сапасын анықтауға болатын үш жолды назарларыңызға ұсынамыз. Бірінші, үлкейткіш шынымен бұйымның ішкі сыртқы жағын мұқият тексеріңіз. Онда бұйым шығарушының арнай белгілері анық білініп тұруы тиіс. Бұйым біркелкі түсті ме, шет-шетінде түссізденген жамалған жері жоқ па, алтын жалатылған темір емес пе, сол жағына мұқият зер салыңыз. Екінші, магнит қолданыңыз. Егер сізге ұнаған бұйым тартылса, оның құрамында темір көп, алтын жалатылған болуы да мүмкін. Дегенмен, алюминий, қола, мысты магнитке тартылмайтынын ұмытпаңыз. Үшінші, алтын бұйым жерге құласа, хрусталдікіне ұқсас дыбыс шығарады. Шыныға, әйнекке алтын бұйыммен сызық түсіріп көріңіз. Егер бұйым тазы алтын болса, ол із түсіре алмайды. Себебі алтын шыныдан жұмсақ. Әшекей бұйыммен гламурланбаған фарфорға сызық түсіріп көріңіз. Алтыннан сары түсті із қалады. Басқа құймалар қара түсті із қалдырады. Есте сақтаңыз, егер сапалы өнім алғыңыз келсе, сіз алтын бұйымды ломбард мамандарына тексертіп алғаныңыз жөн. Олар алтыныңыздың сынамасы мен бұйымды жасап шығарған елін де анықтап айтып бере алады. Үш бағалы затты ешқашан қайтара алмайсың. Уақыт, сөз, мүмкіндік. Сондықтан уақытты жоғалтпа, сөзді дәл уақытында айт, мүмкіндікті жіберіп алма. Бұл әйгілі ойшыл Конфуцийдің қанатты сөзі. Олардың қанатты сөздері қанша уақыт өтсе де теңіз тереңіндегі маржандай жарқырап, ұрпаққа өмірлік өнегесін беріп тұрады. Олар сөзін оқи отырып, көңілдегі күрделі ойдың мәнін дәл және қысқа да нұсқа жеткізуді, жинақты ойды түйіндеп, ойды жүйелеуге көзқарасыңызды дұрыс қалыптасуына ықпал жасаймыз. Осы орайда құрметті көрермен, назарларыңызға олардың даналық сөздер топтамасын ұсынамыз. Қарағылды қақжарған жақсылардың белгісі. Жаза баспас қадам жоқ, жаңылмайтын адам жоқ. Зу қисықпен жараспас, ез игіге қараспас. Бақ пен дәулет тең келсе, адамның толар кемелі. Тіл аса қадірлеп ұстайтын байлығымыз. Баланы өз күшіне сендіріп үйрету керек. Сүйген екенсің таусылып сүй, екінші біреуге қарайтын халің болмасын. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамыздың сейсенбілік шығарылымын дәл осы жерден түйіндейміз. Егер біздің хабарымыздың тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.qizilorda.tv.kz ресми сайтымыздан көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ онлайн режимде де телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын тамашалауларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Жаңа күнде жарқын жаңалықтармен қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.
жандар.